сол кезде Құдай патшалығындағы жағдай мынаған ұқсас болады. Он бой жеткен қолдарына шамдарын ұстап, күйеу жігітті қарсы алуға шығыпты. Олардың бесеуі ақылды, бесеуі ақылсыз екен. Ақылсыз қыздар шамдарын алғанмен құятын артық май алмай шығады. Ал ақылдылары шамға қоса майға толы құмыраларын дала жүреді. Күйеу жігіт ұзақ кешіккендіктен барлығы қалғып ұйықтап қалады. Бірақ түн ортасында күйеу жігіт келіп қалды. Қарсы алуға шығыңдар деген дауыс естіледі. Сонда қыздардың бәрі де орындарынан тұрып шамдарын жөндейді. Ақылсыздары ақылдыларына, майларыңнан беріңдерші, шамдарымыз сөнейін деп жатыр дейді. Ал олар, бізге де, сендерге де жетпей қалғанша, өздерің сатушыларға барып, май сатып алғандарың жөн деп жауап береді. Әлгілер майға кеткенде, күйеу жігіт келіп, дайын тұрғандар онымен бірге тойға кіріп кетеді де, есіктер жабылып қалады. Кейін майға кеткен қыздар да келіп, «Тақсыр мырза, есікті аша көріңіз» деп өтінеді. Ал күйеу жігіт оларға, «Шын айтам, сендерді танымайым» деп жауап береді. Сондықтан сергек болыңдар. Себебі сендер мен билеуші ретінде көктен келетін күнді де, сәтті де білмейсіңдер. Бұл жайт сапарға шықпақ болған бір кісінің әрекетіне ұқсас. Ол кетер алдында қол астындағы қызметшілерін шақырып алып, оларға меншікті қаражатын аманаттап тапсырады. Әр қайсына қабілетіне қарай, біреуіне 5, келесісіне 2, тағы біреуіне 1 атпасында күміс береді. Содан кейін сапарын аттаныпты. 5 атпасындай күміс алған қызметші онысын дереу айналымға жіберіп, үстіне тағы 5-еуін қосып қояды. 2 атпасындай күміс алғаны да дәл солай істеп, қосымша тағы 2-еуін табады. Ал бір атпасындай күміс алғаны қожайынның қаржысын бір жерге апарып көміп тастайды. Арада көп уақыт өткеннен кейін қызметшілердің қожайыны қайтып келіп, олардың есеп берулерін талап етеді. 5 атпасындай күміс алған қызметші тағы да 5-еуін әкеліп тұрып былай дейді. «Мырзам, сіз маған 5 атпасындай күміс беріп едіңіз. Міне солардан тағы 5-еу пайда түсірдім». Қожайыны оны мақтап, «Жарайсың, жақсы да адал қызметшім. Шағын істе сенімді болдың. Сені үлкен істердің басына қоям. Енді қуанышты тойыма кел» дейді. Екі атпасындай күміс алғаны да келіп, «Мырзам, сіз маған 2 атпасындай күміс беріп едіңіз. Міне, солардан тағы 2-еу пайда түсірдім» деп есеп береді. Қожайыны оған да, «Жарайсың, жақсы да адал қызметшім. Шағын істе сенімді болдың. Сені үлкен істердің басына қоям. Енді қуанышты тойыма кел» дейді. Ал бір атпасындай күміс алғаны келіп, «Мырзам, сіздің қатал адам екеніңізді білдім. Өзіңіз екпеген жерден орып, шашпаған жерден жинайсыз. Сондықтан қорқып, күмісіңізді жерге көміп тастаған едім. Мінекей соныңыз» дейді. Қожайыны оған былай дейді,
Эй, зұлым да жалқау қызметші, менің екпеген жерден орып, шашпаған жерден жинайтынымды білдің ғой. Сол үшін де күмісімді саудагерлерге қарызға беруім керек болатын. Сонда мен қайтып келгенде өзімдікін, өзіміммен қайтарып алатын едім. Ендеше, одан күмісін алып, 10 ат басындай күмісі барға беріңдер. Себебі, кімде бар болса, соған тағы беріліп, молая түседі. Ал кімде жоқ болса, оның өзімде бар дегені де одан алынып қойылады. Енді мына түкке тұрғысыз қызметшіні сыртқа, қара түнекке лақтырып тастаңдар. Сонда ол зар еңіреп жылап, қинала тістенетін болады.